қасым жомарт тоқаев қазақстанның беларусьтегі жаңадан тағайындалған елшісі тмд жарғылық органдары жанындағы тұрақты өкілі тимур жақсылықовты қабылдады әңгімелесу барысында мемлекет басшысы қазақ беларусь стратегиялық серіктестігін одан әрі нығайту маңызды екенін айтты президент қасым жомарт тоқаев тимур жақсылықовқа қазақстан мен беларусь арасындағы көпжақты ынтымақтастықты дамыту сондай ақ тмд ның жарғылық органдарымен ықпалдастықты ілгерілету жөнінде бірқатар міндет жүктеді